Барлықтарыңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге Криптоманьяк, және де мен бүгін сіздерге қалай NFT бокс тегін алып, ол боксты 5 долларға, 6 долларға немесе 10 долларға сатып жіберуге болатын басын аяқ көрсететін боламын. Сол себепті де видеоны міндетті түрде басынан соңына дейін көреміз. Каналға әлі тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде каналға тіркеліңіз, лайк бас, комментарийға өз ойыңызды жазып, қоңыраушаны басып қойсаңыздар да болады. Ал енді қараңыздар. Бұл NFT ойын Titan Arena деп аталады. Бұл NFT ойын жайлы мен 2 видео жасағанмын алдын, және де дәл қазір осы проект үлкен Coinbase деген биржамен қосылып, букстарын таратып жатыр. Ол букстан осындай персонаждар шығады. Ол персонаждармен біз ойнасақ болады, немесе сатып жіберсек болады. Қазір мен сіздерге қалай жасау керек екенін басынан аяқ көрсететін боламын. Ең бірінші қараңыздар, Titan Arena деп жазасыздар, сайтына кіресіздер. Болмаса ссылкасы мен закрепленный комментарийда, описанияда барлық жерде болады. Сол ссылкамен басып кіре аласыздар. Одан кейін ол ойынды міндетті түрде тартып алуымыз керек. Яғни өзімізге скачать етіп алуымыз керек. Ол Android-қа, iOS-қа және де ПК-ға скачать етіледі. Ешқандай қиындықсыз осы үшеуінің біреуіне скачать етіп аласыздар. Ойынға кіргеннен кейін Gmail почта жазасыз, Gmail почтаңызға хат келеді, ешқандай қиындығы жоқ, тіркеліп кетесіздер. Одан кейін қараңыздар, қайтадан осы жерге келесіз. Ойын бір рет ойнау керек, ол условияда бар. Одан кейін Marketplace деген басасыз. Одан кейін Marketplace-қа сізді жібереді. Ал енді қараңыздар, бұл жерде специальный event деп тұр, осын басасыздар. Бұл жерде одан кейін Coinbase Loot деп тұр, Coinbase Loot деген басасыздар. Одан кейін қараңыздар, сіздер алдын MetaMask-пен тіркелсеңіздер, оны Coinbase-ке ауыстыруға болады. Мысалы, қараңыз, MetaMask кошелегіңізді, сіздің MetaMask кошелегіңізді просто Coinbase-ке лақтырасыздар. Оны лақтыру қиын емес, сит фразасын жазып лақтырасыз, мысалы, басасыздар. Қазір данныйлар шығады полностью. Мен дәл осылай жасадым. Міне осы жерде жазылып тұр. Міне бұл бүкіл қалай скачать етіп алатыныңыз жазылып тұр бұл жерде. Одан кейін қалай Coinbase-тен лақтыратыныңыз немесе Coinbase новый аккаунт қалай ашатыныңыз барлығы көрсетіліп тұр. Мысалы, қараңыздар, мен Coinbase новый аккаунт ашқым келеді деген басасыз. Мысалы, қазір сізге уже полностью шығады. Міне Connect деген басасыздар деп тұр. Одан кейін Login Coinbase басасыз, Which Network басасыз. Одан кейін міне List New Account деген басасыздар. Ешқандай қиындығы жоқ. Emailмен тіркеліп кетесіздер. Болды, тіркелдіңіз деп тұр. Ешқандай қиындығы жоқ. Ал если сіз, мысалы, қараңыздар, сіздің MetaMask-іңіз бар, MetaMask-ың ішінде ақша бар, себебі комиссияға 0.12 доллар керек болады. 0.12 доллар қиын емес. Сіздерде жоқ болса, мен салып жібере аламын. Және де бірдеңелер түсінбей жатсаңыздар, маған Телеграмға жазыңыздар, мен сіздерге басын аяқ түсіндіріп беруге тырысатын боламын. Ал енді қараңыздар, телефонмен де көрсетіп беруім мүмкін. Телефонмен көрсетіп, бөлек Телеграмға салу мүмкін. Бұл жерде Коммунка 31% шығады, одан кейін Epic 11% шығады, 0.75% легендарный шығады. Букстың ішінен шығуы мүмкін нәрселер. Ал енді сізде MetaMask бар, және де оны Coinbase-ке лақтырғыңыз келсе, мынаны басып көріп шықсаңыздар болады. Мына импорт, мынау Coinbase аккаунт, бірінші Coinbase кошелек тартып аласыздар. Ол қиын емес тарту, менде барлығы дайын тұр. Менде Coinbase кошелек баяғыдан болған, вообще қолданбағам. Қазір MetaMask-тағы активтерімді просто Coinbase-ке ауыстырдым. Ол үшін не істейсіздер? Мысалы, MetaMask-қа кіресіз, қазір кірмей ақ қояйын, обновление болады, и үстіндегі осы суретті басасыз, иконканы. Одан кейін Setting деген басасыздар. Setting деген басқан соң Security Privacy деп тұрады, осын басасыз. Одан кейін осы жерге сізге код шығады. Сол мына осы қызыл сурет бір рет басасыз, код шығады. Сол кодты копировать етіп аласыз. И MetaMask-қа менде аккаунт бар деген басасыздар. Create new wallet емес, you already have wallet деген басасыздар, короче. И одан кейін мына ең үстіндегі басасыз, одан кейін осы жерге қоясыз. Қазір мен айтып жаққанда біраз нәрсе түсініксіз болып тұрған шығар, бірақ қиын емес, негізінде дым қиын емес. Ал енді қараңыздар, мен Connect етіп өзіме кіремін. Мысалы, мені Coinbase басамыз. Менде Coinbase бар, сол себепті де жай ғана кіре саламын. Жаңа айтқандай түсінбейтін нәрселеріңіз болса, Телеграмнан міндетті түрде жазыңыздар, барлықтарыңызға көмектесе аламын. Бұл себебі көп адам көрмейді. Ары барса 100 адам көреді, 100 адамның 50 жасайтын болса, мен 50-не ешқандай қиындықсыз көмектесе аламын. Copy link басамыз, міне копировать етіп аламыз, өзіміздің реф-ссылкамыз, яғни достарымызға жіберсек болады. Одан кейін Special Event басамыз, Coinbase барлығын істеп болған соң, и Claim Now басамыз. Яғни қазір claim етемін деген басамыз. Одан кейін міне на буксыз тегін аласыз деп тұр, басамыз. И claim басамыз. Сіздерде 2 букс тұрады. Менде қазір бірақ букс тұр, себебі мен біреуін claim етіп қойдым. Сіздерде 2 букс болады. Басамыз. Checkout басамыз. Міне комиссия төлеу керек. 2 рет комиссия төлейміз, себебі бізге 2 букс аламыз. Шығарамыз $0.13. Міне
Ол BNB мен төленеді. Басамыз. Қазір загрузка болып болған соң бізде буксты аламыз. Оған просто marketplace-на кіріп нелер көре берсек болады негізі. Міне осы жерде персонаждар тұр. Көргендеріңіздей, міне ең арзан персонаж $2 тұрады. Геройлар. Одан кейін қараңыздар, эпичный $7 тұрады. Ең ау легендарный болу керек, 6.45. Неге екен білмеймін, эпик қымбаттау болу керек. Міне close басамыз. Бізге буксты алдық. Міне менде көргендеріңіздей и инвентарға кіреміз. Мысалы, инвентарға кіреміз. Менде 2 букс тұр. Менде баяғы персонаждардан бәрі, менде баяғыда осы ойынды көп ойнағам, сол себепті 6 персонаж бар менде. Одан кейін Titan букс, жоқ, gift буксқа кіреміз. Міне менде 2 букс тұр. Екеуінде ровно бір күннен кейін мен аша аламын. Екеуінен 2 түрлі персонаж шығады. Бай деген жерден мысалы геройлар көрсек болады. Қараңыздар. Ең арзан герой latestке қоямыз. Жоқ, lowest. Міне ең арзан герой 1.29, ол ойналып қойған. Мысалы қараңыздар, 90 ойын ойналған, 90 ойын қалған. Мысалы 3.72 6 ойыны қалған. Осындай персонаждар бар. Бізге новый персонаж береді. Ол персонажбен біз осы ойынды ойнап ақша тапсақ болады, немесе сразу сатып жіберсек болады. Мен жақсы персонаж түссе ойнаймын деп ойлаймын. Мысалы міне Рарка, бұл скиндары. Класс, мысалы міне эпичный. Міне эпичный персонаждар $3 басталады. Өйті ойналып қойғандары. Новыйлары примерно $8-9 дейін бару керек. Легендарный мысалы. Мысалы бізге легендарный түсіп қалса, көргендеріңізде $40. Легендарный түседі деп ойламаймын, бірақ $40 легендарный түсіп қалса аламыз. Ертең ровно бір күннен кейін маған не шыққанын телеграмға салатын боламын. Телеграм канал ссылкасы описаниеда болады. Сол жерден көре аласыздар.